Так, ё-моё, таң атып кеткен бани. Так, зарядка салайық. Так, всё. Так. Так, дала жүрсін. Так, не болып жатыр екен бұл ауылда? Өзім жалғыз өзім тұра беріп, уже іш пысып кетті. Так, қой берсін, видеоны бастайық. Бүгінгі күні өте сәтті қылып басу керек қой. Йоу, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге бұл мен Ринко. Че там қалайсыңдар, достар? Менде бәрі керемет, достар. Короче, бүгін біздер тағы да ауылдамыз, достар. Жалғыз өзім енді осы ауылда тұрып жатырмын, енді басқа амал жоқ. Короче, үй анау, алдыңғы видеода қарап кетіңіздер, если че, мен қалай ауылға келдім, анау мынау бәрі бар. Че там, жительдер, қалайсыңдар? Житель, тым демейсіңдер ма, не? Так, житель, сендерге не болған? Яқ, бәрі теріс қарап тұр. Так, не болып жатыр? Че там, житель, не істеп жатсыңдар? Не, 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 неғып үндемейсіңдер? Ей, кетші. Жарайды, жынды аналар. Так, ей, жігіттер, қалайсыңдар? Ей, кетші, дұрыс ма? Кін ары. Ей, кетші ары. Ну, ей, сендерге не болған? Ей, көзіме көрінбей жоғал. Ей, мынау жынды екен ғой. Мақұл, онда өздерің біліңдер. Ештеңе демеймін онда. Так, достар, че-то мына ауылда көшім ойын. Жеге, сендер хотя бы бір бәрі деңдерші. Жеге, ештеңе, ешкім ештеңе демей ма, не? Ё-моё, мыналар че-то. Ойбай. Мақұл. Так, онда, достар, білмеймін, мыналар неғып бұндай болып қалған, достар, че-то білмеймін, үйде отырып че-то зат қараймын ғой деймін. YouTube. Так, достар, че-то мына жительдер деген, короче, біз че-то мен менсінбеймін, бір бәле алдында мына магазин деді, магазинін ашып бердім, базар жоқ. Енді олар не, не, неғып бұндай болып тұр екен, достар? Соңғы рет барамын жительдерге, если олар, достар, короче, если олар тағы мені менсінбей, ответ бермей, в общем, грубо сөйлесе, достар, мен оларға қазір пранк ұстайтын боламын, сосын көреміз кім кімді менсінбейтінін. Так, короче, жительдер қаяқта? Жительдер мына жақта жүреді өмір. Так, короче, жиги, қалайсыңдар? Е, мен сендерге адам құсап келіп тұрмын ғой. Ей, кетші. Ей, аузыңа байқап сөйле, енді жынды ма? Жиги, бір бәле деңдерсіңдер хотя бы. Тым демейсіңдер ма, не? Ебать, базар жоқ. Ладно, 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 ладно. Мен онда ауылдан кетем. Жабылайын деп тұрсыңдар ма маған? Қойыңдар ары. Ей, сен ауылдан кетші вообще. Біз сен вообще осы ауылда көргіміз келмейді. Мынау, адамның көзіне қарау деген жоқ. Кетші. Давай онда, короче, кеттім, Дейли Айшуақтың үйіне, ауылына барамын, давайте. Так, достар, короче, біздер деген бір достар, короче, мен бұл үйде видеоның идеясын, короче, тауып қойдым, достар. Бүгінгі видеода біздер не болып, в общем, мына жақта құбыжық, достар. Құбыжық болып, короче, в общем, мынандай болып пранк ұстайтын боламыз, достар. Так что лайктарыңызды басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар, как жительдердің реакциясын көретін боламыз. Так, все, достар, короче, біздер деген батка невидимка ашып алайық. Невидимка. Так, невидимканың несі? Зелье невидимости. Сегіз, төрт, сегіз. Так, все. Көрінбей, пока көрінбей жүреміз. Так. Потом бір нұр, бір, бір, короче, бір, бір ұрамыз. Тоқта. Ой, қуасың ба, неғып ұрасың? Ей, мен емес қой сені ұрған. Ей, сен ғой мені ұрған, не, мен ақымақ болып тұрсың ба? Ей, мен сені ұрған жоқпын, қумас. Ей, или сен ба? А? Ей, сен мен ше? Кетші бар, мен емес. Ей, бұл маған құрын. Так, достар, мыналар деген, короче, бір-біріне өшін бастап отыр. Так, мынаны ұрайық. Ай, неғып ұрасың? Ей, мен емеспін бай. Ей, сен ғой мені ұрған, ей, ұрма мені. Ой, ей, ей, сен жындысың ба, мә саған. Ей, қолма ше, мә саған. Ей, жынды ма, кім, кім, кімді ұрып жатыр өзі? Ей, тоқтаңдаршы, жеге. Кім кімді ұрып жатыр өзі? Жоқ, ауылда бір бәле болып жатыр ма? Так, достар, короче, пока біздер осы басып жатыр. Короче, қазір біз бастаймыз. Короче, менде бүгін творческий режим бар. Ал творческий режимді, короче, қосамын да. Так, достар, бастаймыз. Пранк, біздің пранкіміз бастаймыз. Time set night. Достар. Вот, достар, басталады қазір. Ебать. Так, ведро, так, біздерде не керек сосын? Так, ведро, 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 ведро. Так, достар, уже мынаның дауысы шығып жатыр. Қазір оларға жаман пранк ұстаймыз. Жеделден. Достар, мені көріп тұрған жоқ. Мені көріп тұрған жоқ. Так, так. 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 Қолыма пистолет алып алайын. Пистолет. Ойбай, кім мені атқан, ойбай! Ей, мынау құдай қашып кеткен емес. Так, мынау. Ойбай, мынау, мынау. Қараңдар, қараңдар, жігіттер, мынау, мынау не? Достар, мыналар. Так, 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 тыныш. Мыналар байқап тұрған жоқ. Короче, достар, мына жақта не істеп кетеміз? В общем, төбесінен, короче, кіреміз да. Қазір бәрін. Кімсің, кімсің, кімсің? Так, тыныш. Мені танымайсыңдар ма не? Короче, сендер анау ауылдың қой жерге Ригоны танисыңдар ма? Алмайын, қазір осы жақта отырыңдар, короче, мен қазір далаға шығып келейін, түсіндіңдер ма? Давай тыныш отырыңдар. Так, достар, короче, мына жақта не жатыр, мына жақта біреу тұр. Так, атамыз. Эй, кім мынау? Кім мынау? Короче, ойбай, ойбай, мынау кім? Кімші, кімші? Е, мен, короче, құбыжықпын, ё-моё, сендер немене қорықпайсыңдар ма не? А так біз дух, дух, біз духтан сынбаймыз. Е, пистолет атма нахуй бізге. Ей, сен конкретно қалай олай сөйлейтін? Мына мен құбыжық упор көріп тұрған жоқ қой, короче. Достар, короче, мыналарды мен, в общем, бір жаққа жинамасам болмайтын сияқты, өйткені деген мыналар чё-то құтырып кеткен. Достар, мақұл. Короче, короче, сендерді қазір өлтіремін. Ринко деген баланы танисыңдар ма? Короче, сол бала духы менде енді. Мен барлықтарына кек аламын. Ринконы ауылдан қуып жүрген сен емес пе, ә? Не мына жасылдағы? Ей, қумашы, мынау қазына, қасына екеуі шығар, мен менде вообще қатысым жоқ. Я, короче, тынышталыңдар, тынышталыңдар, короче. Е, мақұл, короче, мен кеттім. О, мына зомби келіп тұр, зомби келіп тұр. Так, достар, короче, мен мынаның бәрін жинап келейін бір бөлмеге, потом, достар, ораламыз. Так, достар, короче, мыналар тұрды, в общем, біз бәрін осы жаққа жинадық. Короче, достар, мен бұны динамитпен жарам по идее мыналарды. Мә, бірақ, достар, динамитпен жарам, бұлар бәрі қайтадан тіріледі. Бұл Майнкрафт болғаннан кейін, достар. Короче, ты, короче, тыңдаңдар, өлесіңдер. Ой, біз өлмейміз. Сен өтірік айта бересің, құрғыр. Бізді көп сенасың. Е, мыналар вообще тыңдамайды, достар. Так, достар, короче, біздер деген динамитті аламыз, короче, в общем, мына жақта қай жақта динамит жазайық, динамит, потом біздерде анау өртейтін нәрсе керек болады. Так, бізде өртейтін нәрсе, достар, короче, мына жаққа қойып шығу, бір жерден бас шығып тұр. Короче, мына жаққа біреуден қоямыз, в общем, вот, осылай, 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 короче, мына жаққа бір тағы қоямыз, достар. Все, достар, короче, бәрін жағамыз, в общем, ё-моё. Так, все, давайте, жительдер, давайте. Все, найс, прикинь, тут бәрі жарылып кетті. Ну вот, достар, короче, в общем, сол болды. Так, достар, короче, енді, достар, сіздермен бірге болған бұл мен Рико, короче, давайте. Ұйықтайық құрсын. Е, мынау шетелдер деген қайтадан тіреді по любому. Олар кегімді алын деген ойдамын. Достар, сіздермен бірге болған ол мен, Ринко. Давайте.